Жетісу облысындағы Текелі қаласының әкімдігі мамандарының балаларға ойын аппаратын алып береміз деп бастары дауға қалды. Олар мемлекеттік сатып алу бойынша 600 000 теңгеге Sony PlayStation 5 ойын құралына тендер жариялаған. Бұл құрылғыны Текелі қалалық мәдениет үйінде ашылып жатқан балалар бөлмесіне орнатуды жоспарлаған. Бірақ бұл сатып алу әлеуметтік желіде жарияланып, желі қолданушылардың наразылығын тудырды. Яғни көпшілік балалардың онсыз да ұялы телефонда көп отыратынын, денсаулықтарына кері әсерін тигізіп жатқанын, ал әкімдік алып бермек болып отырған ойын құралы атыс шабысқа толы екенін жазды. Осы жайттан кейін прокуратураның өзі іске араласып, шенеуніктердің әрекетін заңсыз деп танып, ойын құралын сатып алуға тыйым салды. Ал Текелі қаласының әкімдігі бар мақсатымыз аз қамтылған отбасылардың балаларына заманауи құрылғымен ойнауға мүмкіндік беру болды деп түсіндірді. Сонымен қатар Sony PlayStation балалар тегін ойнайтын еді деп ақталды. Текелі қаласы прокуратурасы мәдениет үйі ойын консолын сатып алу кезінде мемлекеттік сатып алу туралы заң талаптарын бұзғанын анықталды. Заңның 21-ші бабының 3-ші тармағына сәйкес конкурстық құжаттамада әлеуметтік өнім берушілердің санын шектеуге әкеп соғатын оның ішінде тауар белгілеріне фирмалық атауларға арналған нұсқаулардың мазмұнына қатысты мемлекеттік сатып алу шарттарын белгілеуге тыйым салынады.